Бір ғана техника қолдану аясы кең. Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданында темірден түйін түйіп, өнеркәсібін дөңгелетіп отырған кәсіпкер бар. Еңбек қорлығының арқасында аядай ғана жерден кәсіп бастап, кеңейіп, көктеп бүгінде ауыл шаруашылығы мен өзге де салаларға техника дайындап беріп отыр. Жоба жоспарын өзі сызып құрастырған өнертапқыш пен тілшіміз Алмат Хамит сұхбаттасып айтты. Апрескі тілдейтін анау бау-бақшаны дәрілейтін негізгі аппарат осы. Енді бұл аппаратта бәрі де шетелден келген аппараттарда қандай функциялар бар, бәрі тура сонда функциялар бәрі бар осында. Әсет Тұрысбековтің мамандығы инженер. Жалпы бұл істі қолға алғанына 5 жылдан аса уақыт болыпты. Қазіргі таңда ауыл шаруашылығына қажетті техниканың 10-ға жуық түрін шығарады. Негізгісі сұйықтық шашқыш құрал. Оған қажетті қосалқы жабдықтардың 80% қазақстандық өнім. Негізгі бөлшегі ғана Италиядан әкелінеді екен. Тіркеменің қолдану аясы кең. Өрт сөндіргіш ретінде де пайдалануға болады. Өте мобильді, себебі тракторге ғана тіркеледі. Содан кейін көп жерге баралады. Мысалы, ана КамАЗ баралмайтын жерге, үлкен машинелер баралмайтын жерге тракторге іліп, 2 тоннамен барып өрт сөндіруге болады. Вот. Әрине, одан кейін өрт сөндіргеннен кейін пролив дейтін нәрсе болады. Соны қалған нәрсені сол жерде сол аға үлкен МЧС шақырмай-ақ, соны бүкіл толық соны сумен құйып тастауға болады. Әрине, ол енді үлкен мәселе, ол мемлекеттік мәселе. Сол себептен егер отырған соны шешетін адамдар бізге назардарын аударса, жақсы болады деген өзіміздің ойымыз бар. Мұндай құрылғылар бау-бақшада ғана емес, орман шаруашылықтарында болса, Абай облысында болған сияқты өрттерді өршітпей алдын алуға болады дейді кәсіпкер. Сұраныс жоқ емес, өзге өңірлер мен облыс шаруаларынан да тапсырыстар түсіп жатқанын айтады. Қазіргі кезде шағын цехта 2 адам жұмыспен қамтылған, бірі 6-шы санаттағы дәнекерлеуші Сергей Михайлов. Ну мы делаем опрыскиватели. Гарантия, конечно, у нас год. Маған бір нәрсені ойлап шығару ұнайды. Жыл сайын түрлі техникалар құрастырып, заман талабына сай етіп жарыққа шығарып жатырмыз. Біздің тіркемелерге бір жылға кепілдік береміз. Сынып жатса барып жөндеп береміз. Шаруаларда риза, жалақымыз тұрақты. Әсет Тұрысбеков кәсібін бастағалы 60-қа жуық техника жасапты. Тіпті шаруалардың шетелден алдыртып, құрған құрылғыларын жөндеп, жарамсыз қалған қосалқы бөліктерін дайындап береді екен. Сонымен қатар шама шарқынша кәсіптік колледж студенттерінде іс тәжірибеден өткізіп жатыр. Қарагемер дейтін колледж бар, сол жерде бірнеше мамандықтар бар, иә. Трактористер дейді, сварщиктер дейді. Солардың балаларын мен қазір осында практикаға аламын. Практикаға алып, олар осында практика өтеді. Осы биыл бірінші рет жасадық, 4 бала сварщиктерді өткіздік. Мысалы, мен мына отырған сварщигім өте жоғары профессионалды сварщик, мына отырған не өте жоғары токарлық не, иә. Сол себептен бұлар осы жерде практика өтіп, иә, бірталай нәрсені үйреніп кетті. Мұндай бастаманы облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасы да құптапты. Өңірдің орта оқу орындары білімгерлері үшін токарлық курс ашып, оқыту бойынша ұсыныс білдірген. Бірақ кәсіпкердің сөзінше ол үшін тағы мүмкіндіктерін кеңейтіп, қазақ тілінде оқытатын мамандар табуға жеттейді. Қолдау болса, іске асыруға дайын. Алмат Хамит, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Алматы облысынан.